Жазасын өтеушілерге жағдай жасау маңызды. Өйткені олар темір тордың ар жағында жасаған қылмысына жауапкершілікті сезініп қана қоймай, қоғамға пайдасын тигізуге үлес қосуы тиіс. Осы орайда бас прокуратураның қолдауымен бірқатар қадамдар жасалуда. Прокуратураның бастамасымен апта сайын түзету мекемелерінің жұмысына бақылау жүргізіледі. Жазасын өтеушілердің шағымдары үшін арнайы электронды құрылғы мекеменің ішіне орналастырылған. Бүгінде әлеуметтік желілер жұмысын бастап, жедел желі нөмірі іске қосылған. Алдағы уақытта бұдан да басқа жұмыс сапасын жақсартуға арналған шаралар қолға алынбақ. Жергілікті атқарушы органдар жол картасында жеке рөлін атап өткім келеді. Әкімдіктердің дискурсивтік әсерді, тәрбиелі әсерді төмендету, сотталғандардың еңбекпен қамтылу көрсеткіштерін ұлғайту және медициналық қамтамасыз ету жөніндегі іс-шараларға жоспарларға сәйкес міндеттелді. Осы жол картасымен қатар бас прокуратурасын, қылмыс атқару жүйесін және ұлттық ұлан басшылығын қылмыс атқару жүйесінің мекемелерінде азаптауға қарсы іс-қимылын 23-24 жылдарға арналған бірлескен жоспарлары 26-ші тармақ бекітілген. Облыстағы барлық түзету мекемелерінде 1500 бейнекамера орнатылған. Құрылғы арқылы тәулік бойы мониторинг жүргізіледі. Оған қоса бас прокуратураның бастамасымен түзету мекемелеріндегі тұлғаларды еңбекпен қамту мәселесі бір жақтыланған. Білім ала алмай темір торға тоғытылған жандар қаж мекемелерінде орта және кәсіптік білім алып, мамандығы игеруде. Барлығы 10 кәсіпкер мекеменің өндірістік аймағында жұмысын бастаған. Атап айтқанда жауапкершілік қатаңдатылды. Сонымен қатар заң сотталған адамдарға бірқатар қосымша құқық берілді. Яғни ауыр сырқаттан дертке шалдыққан адамдарға байланысты жеңілдету, сотталған әйелдер мен олардың балалары арасында әлеуметтік байланыстың сақталуы қамтамасыз ету үшін. Кеңесте бұдан бөлек жазасын өтеп бостандыққа шыққандарды еңбекпен қамту, оларға моральдық және психологиялық көмек көрсету мәселесі де талқыланды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы.